Тіл білімі тілді зерттейтін дербес ғылым. Тіл білімінің зерттеу нысаны – тіл. Тіл – адамзаттың сөйлеу тілі, дыбыстық тілі. Тіл – адамдар арасындағы пікір алысу, түсінісу, араласу құралы. Сөйлеу – адамның іс-әрекетінің ерекше дыбыстық формасы. Кез келген тіл – адамдар үшін, қоғам үшін қызмет етеді. Тіл мен қоғам бір-бірімен екі жақты байланыста болады. Біріншіден, тілсіз қоғам өмір сүре алмайды. Тіл жоқ жерде адамдардың қоғамда бірлігі еңбек етуі, қоғамдық өндірісті ұйымдастыруы, оны дамытуы мүмкін емес. Тіл адам баласының қоғамда тіршілік етуі мен дамуының қажетті шарты. Екіншіден, тіл қоғам бар жерде ғана өмір сүреді. Қоғам тілдің өмір сүруінің шарты. Қоғамнан тыс, адамдардың ұжымынан тыс, тіл жоқ. Сонымен, тілді анықтауда оның әлеуметтік қызметі, яғни қоғамдағы адамдардың қатынас құралы болу қызметі негізге алынады. Тілдің басқа қоғамдық құбылыстардан айырмашылығы, тіл қоғамға қызмет еткенде қатынас құралы ретінде адамдардың өндіріс пен экономикалық қатынастар саласында да, саясат пен мәдениет саласында да барлық іс-әрекетін қамтиды. Сондықтан тіл болмайынша қоғам өндірісті тоқтатады, ыдырайды, қоғам ретінде өмір сүруден қалады. Тіл тек қатынас құралы ғана емес, сонымен бірге ойлаудың, ойды жарыққа шығарудың да құралы. Демек, ойлау мен тіл бір-бірімен тығыз қатынаста. Яғни тығыз байланыста болады. Тіл мен ойлаудың байланысы туралы мәселені философия мен логика, психология ғылымдары да қарастырады. Дыбыстық тілде ойлау адамзатқа тән қасиеттер. Ол адамның екі жақты табиғатына, біріншіден екі жақты табиғатына сәйкес келеді де, әрі әлеуметтік, әрі биологиялық жақтарымен сипатталады. Осы екеуін бірдей қамтиды. Яғни тілде ойлауда адам миының туындысы, жемісі. Тілде ойлауда әлеуметтік құбылыс. Өйткені адамның өзі қоғамдық құбылыс. Ойлау мен тіл арасындағы байланысты сөз еткенде, біріншіден оны ұғым, байымдау формалармен, екіншіден қабылдау мен елестердің бейнелері түрінде болатын сезім образдардың мазмұны ретінде қарайды. Сондықтан, тіл қатынас құралы болуымен бірге ойлаудың және ойды жүзеге асырудың құралы. Ойдың материалдық формасы. Адамның ойы тілдің көмегімен сөйлеу арқылы сыртқа шығады.